Достар сәлем! В этом уроке мы с вами рассмотрим анық өткен шақ, достоверное прошедшее время казахского языка. Эту форму прошедшего времени мы часто используем, поэтому я вам советую его хорошо освоить. Посмотрите урок до конца. Здесь она немножко сложная, поэтому если вам непонятно, можете пересмотреть. До конца посмотрите, потому что в конце будут задания немного. Ал енді бастайық. Анық өткен шақ выражает прошедшее действие, подлинность и достоверность которого подчеркивается говорящим. Образуется она с помощью суффиксов ган, ген и кан, кен. А также хочу сказать, что именно эти суффиксы ган, ген, кан, кен в казахском языке выступают еще как причастие. Для этого будет отдельный урок. В этом уроке мы с вами рассматриваем его как суффиксы, которые выражают прошедшее действие. Теперь рассмотрим, как они присоединяются. После гласных, после звонких и после сонорных звуков добавляется ган, ген. Соблюдаем закон сингармонизма, смотрим корень слова мягкое или твердое. Если твердое, то твердый суффикс добавляется, если мягкое, то мягкий суффикс. Например, слово жазган, твердое слово з в конце, звонкий согласный звук, поэтому добавляется ган. Кельген, л сонорный звук, будет ген, потому что слово мягкое. После глухих согласных добавляется кан, кен. Слово айт твердое будет айткан, слово кет мягкое, поэтому будет кеткен. Теперь, достар, в единственном числе мен жазғанмын, я писала или я писал. К корню глагола добавляется суффикс ган, потом идет личное окончание именно первого лица, да? Мен жазғанмын. Второе лицо, простая форма. Сен жазғансың. Ты писала или писал. Сіз жазғансыз. Второе лицо, уважительная форма. Вы писали. Третье лицо, ол жазған. Он писал. Или она писала. В третьем лице личных окончаний нету. Во множественном числе первое лицо біз жазғанбыз. Біз жазғанбыз, мы писали. Во втором лице простая форма сендер жазғансыңдар. Сендер жазғансыңдар, вы писали. Второе лицо, уважительная форма сіздер жазғансыздар. Сіздер жазғансыздар, вы писали. Третье лицо олар жазған, они писали. Олар жазған. В третьем лице личных окончаний нету. Достар, теперь примеры. Примеры от первого лица, да? Я была тогда в магазине. Мен ол кезде дүкенде болғанмын. Мен ол кезде дүкенде болғанмын. В этом предложении тогда переводится ол кезде. Теперь обратите внимание на глагол болғанмын. Слово бол у нас твердое, поэтому добавляется суффикс ган. Л сонорный, согласный звук, после него идет ган, ген, да? Поэтому ган будет и окончание первого лица. Мын, мен болғанмын. Второй пример. Я пила это лекарство. Мен бұл дәріні ішкенмін. Мен бұл дәріні ішкенмін. Иш слово мягкое. Ш звук у нас глухой согласный, поэтому добавляется кен, ішкенмін. В конце мін окончание первого лица, потому что мы говорим от первого лица, да? Бұл дәріні мен ішкенмін. Второе лицо. Ты мне показывала кофту. Сен маған күртені көрсеткенсің. Сен маған күртені көрсеткенсің. Кофта это күрте, көрсеткенсің показывала, да?
көрсеткенсің. Второе лицо. От второго лица говорим. Следующий пример. Ты давала номер телефона. Сен телефон номерін бергенсің. Сен телефон номерін бергенсің. Бер слово мягкое, добавляем ген, потом сын. Бергенсің. Теперь второе лицо, уважительная форма, да? Вы ко мне приходили. Сіз маған келгенсіз. Сіз маған келгенсіз. Вы мне звонили. Сіз маған телефон соққансыз. Сіз маған телефон соққансыз. Телефон соғу – это звонить. Следующий пример. Третье лицо. Он вчера чинил машину. Ол кеше машинасын жөндеген. Ол кеше машинасын жөндеген. Здесь заканчивается со суффиксом ген. Личных окончаний в третьем лице нету. Он вчера встретился с друзьями. Ол кеше достарымен кездескен. Ол кеше достарымен кездескен. Теперь примеры в множественном числе, да? Первое лицо. Мы были в Шымкенте. Біз Шымкентте болғанбыз. Біз Шымкентте болғанбыз. Мы их приглашали в гости. Біз оларды қонаққа шақырғанбыз. Біз оларды қонаққа шақырғанбыз. Теперь второе лицо, простая форма. Вы меня спрашивали про это. Сендер менен бұл туралы сұрағансыңдар. Сендер менен бұл туралы сұрағансыңдар. Вы эту команду победили в прошлый раз. Сендер бұл команданы өткен жолы жеңгенсіңдер. Сендер бұл команданы өткен жолы жеңгенсіңдер. Второе лицо, уважительная форма. Вы раньше видели этот дом. Сіздер бұл үйді бұрын көргенсіздер. Сіздер бұл үйді бұрын көргенсіздер. Бұрын переводится раньше. Вы слушали эту музыку. Сіздер бұл музыканы тыңдағансыздар. Сіздер бұл музыканы тыңдағансыздар. Третье лицо, множественная форма. Они играли в эту игру. Олар бұл ойынды ойнаған. Олар бұл ойынды ойнаған. Они верили этому человеку. Олар бұл адамға сенген. Олар бұл адамға сенген. В третьем лице личных окончаний нет. Достар, отрицательная форма достоверного прошедшего времени, он немножко сложнее. Образуется двумя способами. Первый способ – это как обычно. К корню глагола добавляются суффиксы маме, бабе, папе, потом идут суффиксы ган, ген, потом личные окончания. Например, я не знала про это. Мен бұл туралы білмегенмін. Мен бұл туралы білмегенмін. К корню глагола добавляются суффикс ме, потом идет ген, потом мен на окончании первого лица, да? Потому что мы говорим от первого лица мен бұл туралы білмегенмін. Теперь второе лицо. Ты не работал в Алматы. Сен Алматыда жұмыс істемегенсің. Сен Алматыда жұмыс істемегенсің. Второе лицо, уважительная форма. Вы не мыли эти фрукты. Сіз мына жемістерді жумағансыз.
Сіз мына жемістерді жумағансыз. Третье лицо. Он не купил билеты. Ол билеттерді сатып алмаған. Ол билеттерді сатып алмаған. В третьем лице личных окончаний нету, да? Отрицательная форма, множественная форма, да, здесь. Например, мы не знали про это. Біз бұл туралы білмегенбіз. Біз бұл туралы білмегенбіз. Второе лицо. Вы не работали в Алматы. Простая форма. Сендер Алматыда жұмыс істемегенсіңдер. Сендер Алматыда жұмыс істемегенсіңдер. Уважительная форма. Второе лицо. Вы не мыли эти фрукты. Сіздер мына жемістерді жумағансыздар. Сіздер мына жемістерді жумағансыздар. Они не покупали билеты. Третье лицо. Олар билеттерді сатып алмаған. Олар билеттерді сатып алмаған. Достар, теперь второй способ образования отрицательной формы достоверного прошедшего времени казахского языка. Она образуется чуть по-другому. К корню глагола добавляются суффиксы ганген, ханкен. После них отдельно идут слова жоқ или же емес. И к этому слову жоқ или емес добавляются жіптік жалғау, личные окончания. Например, я не была на море. Мен теңізде болған жоқпын. Или же мен теңізде болған емеспін. К корню глагола добавляется ган, как видите, да? Потом отдельно идет слово жоқ, к ним добавляются личные окончания. Емес тоже точно так же. Слово емес, оно имеет более категоричное значение. Мы, смотря от контекста, добавляем или же жоқ, или же емес. Второе лицо. Ты не жила в Алматы. Сен Алматыда тұрған жоқсың. Сен Алматыда тұрған жоқсың. Или же сен Алматыда тұрған емессің. Сен Алматыда тұрған емессің. Уважительная форма. Второе лицо. Вы не кушали такой торт. Сіз мұндай тортты жеген жоқсыз. Сіз мұндай тортты жеген жоқсыз. Или же сіз мұндай тортты жеген емессіз. Сіз мұндай тортты жеген емессіз. В третьем лице. Она не плакала. Ол жылаған жоқ. Ол жылаған жоқ. Или же ол жылаған емес. Ол жылаған емес. Достар, теперь эта же форма, только во множественном числе. Например, мы не были на море. Біз теңізде болған жоқпыз. Біз теңізде болған жоқпыз. Или же біз теңізде болған емеспіз. Біз теңізде болған емеспіз. Вы не жили в Алматы. Сендер Алматыда тұрған жоқсыңдар. Сендер Алматыда тұрған жоқсыңдар. Или же сендер Алматыда тұрған емессіңдер. Сендер Алматыда тұрған емессіңдер. Вы не кушали такой торт. Сіздер мұндай тортты жеген жоқсыздар. Сіздер мұндай тортты жеген жоқсыздар. Или же сіздер мұндай тортты жеген емессіздер. Сіздер мұндай тортты жеген емессіздер. В третьем лице. Они не плакали. Олар жылаған жоқ. Олар жылаған жоқ. Или же олар жылаған емес. Олар жылаған емес. Теперь рассмотрим
Вопросительную форму. Вопросительная форма образуется тремя способами. Первый способ, когда к корню глагола добавляются суффиксы ган, ген, қан, кен, к нему добавляются личные окончания, потом пишутся частицы. Частицы пишутся отдельно. Например, обратите внимание теперь на примеры. Ты была в Ақтау? Да, была. Сен Ақтауда болғансың ба? Я болғанмын. Сен Ақтауда болғансың ба? Я болғанмын. Второй пример. Вы проверяли домашнее задание? Нет, не проверяла. Здесь второе лицо, второе лицо, уважительная форма в единственном числе, да? Сіз үй тапсырмасын тексергенсіз бе? Жоқ, тексермегенмін. Сіз үй тапсырмасын тексергенсіз бе? Жоқ, тексермегенмін. Он тебе помогал? Да, помогал. Ол саған көмектескен бе? Я, көмектескен. Ол саған көмектескен бе? Я, көмектескен. Четвертый пример. Здесь второе лицо, множественная форма, простая форма. Вы открыли магазин? Да, мы открыли в прошлом году. Сендер дүкен ашқансыңдар ма? Я, біз өткен жылы ашқанбыз. Сендер дүкен ашқансыңдар ма? Я, біз өткен жылы ашқанбыз. Пятый пример. Второе лицо, уважительная форма, множественное число. Вы дома убирались? Нет, не убрались. Сіздер үйді жинағансыздар ма? Жоқ, жинамағанбыз. Сіздер үйді жинағансыздар ма? Жоқ, жинамағанбыз. Достар, теперь рассмотрим второй способ образования вопросительной формы. К корню глагола добавляются суффиксы ған-ген, қан-кен, потом идут слова жоқ или же емес, потом личные окончания, потом частицы ма-ме, ба-бе пишутся отдельно. Например, ты не была в Ақтау? Нет, не была. Сен Ақтауда болған жоқсың ба? Жоқ, болған емеспін. Или же можно сказать болған жоқпын. Сен Ақтауда болған жоқсың ба? Жоқ, болған емеспін. Жоқ, болған жоқпын. Слово «емес» имеет значение, категоричное значение, да? И когда мы его используем, всегда смотрим на контекст. Второй пример. Вы не проверяли домашнее задание? Нет, не проверяла. Сіз үй тапсырмасын тексерген жоқсыз ба? Жоқ, тексерген жоқпын. Сіз үй тапсырмасын тексерген жоқсыз ба? Жоқ, тексерген жоқпын. Третий пример. Он тебе не помогал? Нет, не помогал. Ол саған көмектескен жоқ па? Жоқ, көмектескен жоқ. Или же можно сказать жоқ, көмектескен емес. Ол саған көмектескен жоқ па? Жоқ, көмектескен жоқ. Или же жоқ, көмектескен емес. Четвертый пример. Вы не открывали магазин? Нет, мы не открывали. Сендер дүкен ашқан жоқсыңдар ма? Жоқ, біз ашқан жоқпыз. Сендер дүкен ашқан жоқсыңдар ма? Жоқ, біз ашқан жоқпыз. Пятый пример. Вы дома не убирались? Нет, не убирались. Сіздер үйді жинаған жоқсыздар ма? Жоқ, жинаған жоқпыз. Сіздер үйді жинаған жоқсыздар ма? Жоқ, жинаған жоқпыз. Достар, теперь третий способ образования вопросительной формы. Здесь мы используем вопросительное местоимение. Глагол. К глаголу добавляются ған-ген, қан-кен. Потом идут личные окончания. Первый пример. Ты когда была в Ақтау? В прошлом году. Сен Ақтауда қашан болғансың?
былтыр, или же өткен жылы, они синонимы, в прошлом году, да? Сен Ақтауда қашан болғансың? Былтыр, или же өткен жылы. Второй пример. Как вы проверяли домашнее задание? Много ошибок. Сіз үй тапсырмасын қалай тексергенсіз? Қате көп. Сіз үй тапсырмасын қалай тексергенсіз? Қате көп. Третий пример. Он когда тебе помогал? Ол саған қашан көмектескен? Ол саған қашан көмектескен? Четвертый пример. Вы когда открыли магазин? Летом открыли. Сендер дүкенді қашан ашқансыңдар? Жазда ашқанбыз. Сендер дүкенді қашан ашқансыңдар? Жазда ашқанбыз. Пятый пример. Вы дома когда убирались? Вчера убирались. Сіздер үйді қашан жинағансыздар? Кеше жинағанбыз. Сіздер үйді қашан жинағансыздар? Кеше жинағанбыз. Достар, теперь задание для вас. Вам нужно закончить предложение. Нужно поставить нужные суффиксы ған-ген, қан-кен и соответствующие личные окончания согласно лицу, да, от какого лица мы говорим. Например, я учился вместе с Нурланом. Мен Нурланмен бірге оқы. Какие окончания, суффиксы добавляем мы здесь? Я учился вместе с Нурланом. Мен Нурланмен бірге оқығанмын. Мен Нурланмен бірге оқығанмын. Второй пример. Он сегодня не отпросился у меня. Ол бүгін менен сұран. Как заканчивается предложение? Отрицательное, да? Ол бүгін менен сұран. Он сегодня не отпросился у меня. Ол бүгін менен сұранған жоқ. Ол бүгін менен сұранған жоқ. Следующее. В прошлое воскресенье мы звали гостей. Өткен жексенбі біз қонақ шақыр. Өткен жексенбі біз қонақ шақыр. Слово «без» первое лицо, множественная форма, да, обратите на это внимание. Как заканчиваем? Прошлое воскресенье мы звали гостей. Өткен жексенбі біз қонақ шақырғанбыз. Өткен жексенбі біз қонақ шақырғанбыз. Следующий пример – это вопросительное предложение. Ты взяла с магазина нужные вещи? Сен дүкеннен керекті заттарды ал. Как заканчиваем? Сен дүкеннен керекті заттарды ал. Ты взяла с магазина нужные вещи? Сен дүкеннен керекті заттарды алғансың ба? Сен дүкеннен керекті заттарды алғансың ба? В прошлом году вы не были в городе Павлодаре? Предложение вопросительное, да? Өткен жылы сіз Павлодар қаласында бол. Как заканчивается? Өткен жылы сіз Павлодар қаласында бол. В прошлом году вы не были в городе Павлодаре? Өткен жылы сіз Павлодар қаласында болған жоқсыз ба? Өткен жылы сіз Павлодар қаласында болған жоқсыз ба? Я никогда с ним не разговаривала.
Мен онымен ешқашан сөйлес. Как заканчиваем предложение? Мен онымен ешқашан сөйлес. Отрицательное предложение. Я никогда с ним не разговаривала. Мен онымен ешқашан сөйлескен жоқпын. Мен онымен ешқашан сөйлескен жоқпын. Вопросительное предложение. Вы выходили из дома в 2 часа. Сіздер үйден сағат 2-де шық. Как заканчиваем? Сіздер үйден сағат 2-де шық. Вы выходили из дома в 2 часа. Сіздер үйден сағат 2-де шыққансыздар ма? Сіздер үйден сағат 2-де шыққансыздар ма? Достар, желаю вам удачи в изучении казахского языка. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.